өскен соң осы қазағыма осы ықпал еткізетін де үлесімді осы қазағыма осы жақсы жағына үлесін қосатын азамат болушыға менің ең басты арманым. Жеңіске жетіп, қазақ дейтін ұлттың мәдениеті осындай деп паш еткім келді. Сол себептен біздің қолымыздан келгені сол ән айту. Right now, I have a big mission. I become an international singer not because I want to earn money, not because of that kind of commercial things, only because I want to introduce our country's culture, our songs, our traditional music for all worldwide audience. In our traditional musics, you can learn all our history. Ешбір мемлекеттерге күніміз қарап қалмаса екен деп тілеймін. Сол үшін бізге бәрімізге дамудың жолында қызмет ету керек. Әрқайсысы өз мамандығында даму керек. Мен де армандарымды көбінесе айта бермейтін адаммын. Енді бір арманымды айтып қойған болатынмын осыған дейін. Ол Грэмми алу. Грэмми жүлдесін алып, мүмкіндігі болса, сол Грэммиді мен қазақ тіліндегі әнмен алғым келеді. Kazakh music, you know, and the win one. Hi. I love it. Соны қатты армандаймын. Орайы болса, әлемнің қай түкпірінде жүрмесем де, менің орындап жатқан әннің өңдеуінде мейлінше міндетті түрде домбыраны қосуға тырысам. Домбыра дос болам деген құшақ ашық, бауыр, әрбір қазақ елінің, қазақ ұлтының өкілдерінің
әрқайсының үйінде тұратын, ең алдымен жүрегі болып тұратын, ошақ басында тұратын. Let me repeat. I'm not Dombra man still, but it's a good chance to introduce our culture, our traditional instrument. So Нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра. Америкалық және англиялық жазушы, атақты публицист, философ Томас Пейн былай деп айтқан екен: жер менің отаным, барлық адамдар менің бауырларым, барлық игі істер менің дінім деген. Осы орайда мен өзімнің ұлтымды сүйе тұра, халқымды сүйе тұра, отанымды сүйе тұра, адамзатты ұлтқа, дінге, тілге, нәсілге бөлмейтіндігімді атап айтқым келеді. Отанға деген сүйіспеншілік, ұлтжандылық, ұлтшылдыққа айналмау керек. Ұлтшылдық ол менің ойымша өресі төмен адамдардың ісі. Қазіргі таңда менің ең көңілім толмайтын мәселе адамдардың миының аздығы. Көп адамдардың миының аздығы. Жалпы халықты айтып тұрғаным жоқ, бұл жерде оны бірден алдын ала айтып алайын. Неге десеңіз, қазіргі таңда ұлтқа, тілге, дінге, нәсілге бөліну белең алып кетті. Соның кесірінен бір айналдырған көп емес адамдардың кесірінен мемлекеттердің басында отырған көптеген халықтар зардап шегіп жатыр. I don't understand what's going on. I don't understand what's wrong with this planet. I don't understand what's wrong with government people. For me, it doesn't matter. You are Kazakh, you are Russian, you are Chinese, you are European or American, you know. Don't have bad nations, you know. Just have only bad government. I think it's my mind. every president who starts war, they need to understand they are not greater than God. They are not greater than Allah. They are just humans, okay? Dad, listen to me. I just want to talk about it because we need peace. We need peace. I love all nations. Really. I love you all. We love you. But I choose world without war, okay? First of all, I'm a vocalist. I'm a singer.
I'm not, before I'm not composer. I start to writing music by myself because I want to change this planet. I want to change that politic man's mind, you know. From last 5,500 years, we have only near to 300 years without war. It's crazy, you know. Просто остановитесь на секундочку. Обнимите друг друга, все. Брейк. Хочется так закричать, но никто не услышит. И я считаю, что каждый человек должен стремиться к тому, чтобы изменить мир к лучшему. И все в наших силах, и каждый человек должен начать это делать с самого себя. Надо любить всех абсолютно, потому что никто не знает, проснемся ли мы завтра или нет, и что нас ждет впереди. Лично считаю, что несмотря на то, что происходит между странами в плане политики, нужно оставаться человечными. Нельзя делить людей на нации, нельзя делить людей на религии. Ни одна религия не призывает людей там ненавидеть друг друга или обращаться плохо друг с другом. Так что надо быть умнее и выше того, что сейчас творится в мире. Надо максимально постараться к тому, чтобы хотя бы у нас осталось человеческое отношение друг к другу. Жалпы Тәңір берген өнер жолымды әлем халықтарының мүддесі үшін ұтымды пайдалануға ниет етіп жүрмін. Жүрегімді әуелететін үлкен армандарым бар. Соның бірегейі өнерім арқылы күллі әлем халықтарының арасындағы мәдени дипломатиялық қарым-қатынасты нығайта түсу, оларды бірлікке, бейбітшілікке, достыққа шақыру. I have a dream. I have only one dream. I dream it about world without war. We are all living under one sky. We all are Allah's children. We all God's children. Peace. No one children crying. Dears, you are my teacher also too. Thank you for this opportunity. Thank you for this chance. May Allah bless you. Let us unite for a world where every person is protected and open to opportunities. В первую очередь роль дипломата, конечно же, учитывая то, что я имею, благодаря своей профессии, я имею какое-то влияние на большую массу людей. Надо побольше говорить о любви, о добре и
для того, чтобы люди научились дружить между собой, надо действовать в этом направлении. И сейчас у меня только-только формируется команда, которая будет составлять план. И мы по этому плану будем работать. Сейчас многими своими планами я не смогу поделиться, потому что вы знаете, что буквально несколько дней назад меня только назначили, и поэтому, как только будут новости, я об этом сразу же буду непременно сообщать вам в социальных сетях. Если у меня будет хватать фантазии на новые произведения, на новые выступления, тогда, конечно же, я, наверное, буду продолжать активно заниматься творчеством, но у меня еще есть вторая мечта – педагогическая деятельность. Кішкене ұятта болса айтайын, атым шығып тұрған кезде, мүмкіншілігім қолда бар кезде, халықаралық аренаға қолдан келгенше өзімнен кем түспейтін қазақтың ұл-қыздарын болашақта қолдап, жол сілтеп, жақсы менеджерлермен таныстырып, үлкен агенттерге көрсетіп, жол салғым келеді. Неге десеңіз, менің де дәуреnim өтпелі, бұл күн бүгін бар, ертең жоқ. Ең бастысы осы дәуреnim жүріп тұрған шағымда қазаққа, қазақтың мүддесі үшін пайдамды тигізе алсам, одан басқа менің арманым жоқ. Өмірге келгелі бір түсініп, ой түйгендерім бар, жинаған үлкен тәжірибем бар. Сол тәжірибеммен үлкен әнші болуды, үлкен өнерпаз болуды армандап жүрген жас жеткіншектерге өзімнің тәжірибеммен бөлісіп, қолдан келгенше қолдау көрсететін үлкен жобаларды қолға алсам, және сол жүзеге асса, менің үлкен асқақ армандарымның бірі орындалғаны. Мен жете алмаған жетістіктерге, мен бұза алмаған қамалдарды бұзатын ұл-қыздарымыз көп болсын. Менің жетістігім тек қана үлгі есебінде ғана ол кісілерге жұмыс істесін, бірақ менен оссын деп тілейік. К сожалению, трудно это осознавать, но мы сейчас живем в очень страшном мире, когда люди друг друга убивают. Это неправильно. Искусство может помочь? Я верю в это. Может помочь. Бұл музыка деген үлкен тылсым дүние. Мен үшін музыка бұл менің өмірім. Музыкасыз мен өмірімді ешқашан елестетпегенмін. Музыкадан түңілген, шаршаған кездерімді білмейді екен. Неге десеңіз, музыка арқылы махаббатқа бөленіп жүрмін. Музыка арқылы сіздермен тіл табысып, музыка арқылы сіздермен жүздесіп жүрмін. Ең алдымен, әлемдегі ең жиі пайдаланылатын қай тіл екендігін атай аласыздар ма? Музыка тілі, әрине, әлбетте. Жалпы музыка тілі, музыка дегеніміз грек тілінен аударғанда муза өнері дегенді білдіреді. Муза өнері сазды көркем бейнеге негізделген. Бұл өнер өзінің эмоциялық әсер арқылы музыка адамзат тарихында қоғамдық идеялық, мәдени тәрбиелік және эстетикалық рөл атқаратындығы бәрімізге мәлім. Жалпы музыка адам сезімін, ойын, оның ерік күшін,
дыбыстық формада суреттейтін қатынас құралы, бәріміз де білеміз. Осы орайда ұлы өнермен қаруланған әрбір өнерпаз қоғам мүддесі үшін өскелең ұрпақ алдында рухани азық болатындай коммерциядан бөлек тың дүниелерді туғызуға жауаптану керек. My message for musicians, for young musicians. Music is not only business. Music is not only for earn money. Give chance to audience to understand. We just need love each other and support each other, I think.